қазіргі қазақ тарихындағы ең өзекті мәселелердің бірі қазақтардың Ресейге қосылуы жайлы. Біздің тарих кітаптарында Әбілқайыр кіші жүздің ханы Ресей бодандығын жасырын түрде мойындап хат жазды. Бұл істеу себебі жоңғар шапқыншылдан қорғану үшін болды деп жазды. Бірақ бұл қаншалықты шындық? Бүгінгі видеода Әбілқайыр жайлы шындықты айтатын боламын. 18-ші ғасырда қазақ халқы үшін ең ауыр кезеңдердің бірі болып, жоңғар шапқыншылығы басталды. Бірақ бұған 300-ге бөлініп жайылымдық жерді таласқан қазақтардың өз еркіне әлі болды. Елдің басынан бірлік кеткенде өзбек те, жоңғар да, орыс та жан-жақтан түркілей бастады. Әбілқайыр хан сол кезеңде өмір сүрген болатын. Әбілқайырдың хаты жайлы айтпас бұрын, оның қандай еңбек сіңірген айта кетуді жөн көрдім. Себебі біз оның жасаған әрекеттерінен кейін қандай ниеті болғанын түсіне аламыз. 1720-1723 жылдар қазақ хандығының өмір сүруі не тарих бетінен жоғалуы шешілетін жылдар болды. Еуропадағы сәтті жорықтарынан кейін Ресей патшасы Петр I өзін император деп жариялап, қазақ даласын біздің негізгі қақпа, біз оны жаулап алуымыз керек деп шешті. Ол қазақтар деген жабайы және мықты қарулары жоқ халық, біз оларды бір жылдың ішінде бағындырамыз деп ойлады. Сол мақсатта 1722 жылы қазақ даласына аса жойқын шабуыл жасап, әпсетте Орта Азияны басып алуды көздеген болатын. Петр қазақтардың жауларын барынша қару-жарақпен қамтамасыз етіңдер деп жарлық шығарды. Сол бұйрық бойынша батыс пен солтүстіктен біріккен қалмақ қазақ әскерлері, ал шығыстан жоңғар әскерлері басып кіру керек болатын. Және қазақтардың әлсірегенін пайдаланып, Қоқан, Бұхар өзбектерге сұмдық соққы беріп, қазақтарды бір жылдың ішінде жаншып тастаймыз деп күтілген болатын. Петр сонымен қатар жоңғарларға зеңбірек қолдануды үйретіңдер деген тапсырмамен артиллерист капитаны Унковскийді аттандырды. Жоспар бойынша 1723 жылдың қысында орыстан заманауи қару-жарақты толтырып алған жоңғар әскері басып кіріп, Ақтабан шұбырынды деген атпен белгілі сұмдық қантөгіс ұйымдастырды. Шығыстан кірген жоңғарлар Түркістанға бірақ жетіп, 100,000 қазақ әскері опат болды. Қарапайым халықтың қырылғанда есеп болмады. Абылай ханның айтуынша, әр 10 қазақтың 4-еуі ажал құшты. Оған қоса Ресейдің айдақтауымен зеңбірек мылтықпен қаруланған қалмақ қазақ әскерлері солтүстік және батыс аумақтан Қазақстанға басып кірді. Сол кездегі қазақ басшылары не істеп не қою керегін білмей естері ауып қалды. Қарапайым халықтың жағдайын айтпаса да белгілі. Сол кезде Әбілқайыр қолына қару ұстайлатын кіші жүз қазақтарын ертіп алып, 1723 жылы қалмақ ханы Аюке мен қазақтарға Еділ мен Жайық өзендерінде болған шайқастарда күйрете соққы беріп қуып шыққан болатын. Петрдің өзі аң-таң болып қатты таңғалды. Себебі ол зеңбірек пен мылтық асынған қазақ қалмақ әскерлері әпсетте қазақтарды жаулап алады деп ойлаған болатын. Орыстың жылары бұларды соғысып жеңе алмайсыз, бұл халықты алдап бір-бірімен шағыстырып құрта аласыз деп баға берді. Содан кейін Ресей патшалығы алдағы кезеңдерде болыстар мен шенеуніктерге пара беріп сатып алған болатын. Әбілқайыр Түркістанда туылса да жас кезінде қазақтардың өзара жаға жыртысуынан сақтанып, башқұрттардың жеріне қоныстанған және Шыңғыс ұрпағы болғандықтан өзіне қарасты сенімді адамдар мен қолдаушыларды болды. Әбілқайыр өз әскерімен 1705-1711 жылдары болған башқұрт көтерілістеріне белсене қатысып, орыс әскерін күйрете жеңіп, башқұрт елінің арасында зор беделге ие болды. Риза болған башқұрттар Әбілқайырға біздің ханымыз бол, тақ сенікі деп ұсыныс білдірді. Дегенмен осы орайда қазақ халқының басына қара бұлт үйіріліп, жоңғарлар қыспаққа алып келе жатқан болатын. Ал Әбілқайыр талантты қолбасшы және мықты жауынгер болатын. Оны көрген ағылшын саяхатшысы да Әбілқайыр асқан шеберлікпен санақ тартады деп сипаттады. Әбілқайыр келгенше жоңғарлар Түркістанға дейін жауап келіп қалған болатын. Әбілқайырдың басшылығымен қазақ әскерлері Ташкент, Түркістан, Сайрам қалаларын сәтті қорғап шықты. Әбілқайырдың башқұрт және қазақ жерлеріндегі ерлігі баршаға мәлім болып, оны бүкіл қазақ әскерлерінің бас қолбасшысы деп тағайындады. Барша қазақ батырлары мен әскерлері бас қоса отырып, Бұланты, Қара Сиыр, Аңғарқай сынды ірі шайқастарда жоңғарлардың негізгі әскерін талқандауы жоңғар мемлекетінің көп ұзамай құрықтануына алып келді. Енді мұқият мән берсеңіздер, неліктен Әбілқайыр орыстың бодандығын қабылдауы керек? Барлық маңызды шайқастарда тек Қабанбай, Бөгенбай, Әбілқайыр, Абылай сынды батырлар мен хандардың есімі аталса да, бірде бір жерде орыстың Иваны қазақтармен қосылып жоңғармен соғысты деген оқиғаны кездестіре алмаймыз. Орыстың қанша әскерінен қазақтар үшін жоңғарға бірде бір оқ атылған емес, керісінше башқұртпен араздастырып, қазақ отрядтарын және қалмақтарды айдап салып отырған. Ендеше неге қазақтар бодан болу керек? Сондай-ақ Әбілқайырдың хатына келсек, ол расымен Ресей патшасына хат жазған болатын. Бірақ оның түп нұсқасын орыстар әлі көрсетпей жасырып отыр. Егер онда бодандық жайлы бір сөз болар болса, орыстар сөзсіз оны әшкере қылып тарих беттерінің барлық жерлерінен жар салып көрсетер еді. Тарихшылардың пікірінше Әбілқайырдың хат жазу себебі оның мазмұны орыс патшаларының қазақ пен башқұрттарды соғыстыру үшін қазақтарға башқұрттардың әрбір шабылған басы үшін қыруар ақша төлейміз, кек алатын кез жетті деп ұсыныс жасау болды. Әбілқайыр хандық билігін пайдаланып, қазақтарға бұндай зұлымдыққа бармаңдар деп қатаң түрде тыйым салып, бұл құйдыртқы саясатыңды тоқтат деп орысқа хат жазды деп топшылайды. Арты таза емес болғандықтан орыстар ол хаттың түп нұсқасын әлі күнге дейін жасырып отыр. Әбілқайырға тағылған тағы бір айыптаулардың бірі, ол қазақтың ханы болып сайланбағанына ашуланып кетіп қалып, кіші жүзде хан болып алды, Әбілқайырдан бұрын кіші жүзде хан болмаған деп оны билік құмар адам ретінде көрсетті. Бірақ қайтадан тарих бетіне үңілсек, Әбілқайыр жоқ жерден өзін кіші жүздің ханы боламын деп бас көтерген жоқ. Оны ортақ бас қосуда кіші жүз ханы деп сайлауының өз себебі болды.
бұрындары кіші жүз аймағын орта хан басқаратын. Кейіннен қазақтардың батырларымен негізгі әскері жоңғармен соғысып, назары шығыста болғанын пайдаланып, батыс және солтүстіктен қазақ жерлеріне түркмендер мен қалмақтар және казактар шапқыншылығын жиілетіп кетті. Осындай қиын жағдайда бұйрықта алыста жүрген ханнан күтіп отырмай тез арада шешім қабылдап, халықты ұйымдастыра білетін адам керек болды. Сол үшін қазақтардың ортақ шешімімен Түркістанда туған Әбілхайырды кіші жүз хан етіп батыс пен солтүстік қазақ жерлерін қорғауды тапсырған болатын. Әбілхайыр хан болмай тұрып та хан болған кейінде жоңғардан бөлек солтүстік және батыстан келген қазақ жауларын бірнеше рет талқандап, өзін бостан босқа билікте отырмағанын көрсетті. Атап айтқанда 1709 жылы Әбілхайыр қазақтарға қарсы жорығында өте ірі қазақ керуенін басып алды. 1711 жылы 16,000 қазақ әскерімен қазақтарға жойқын шапқыншылық ұйымдастырып тұтқынға түскендерін Хиуаға құлдыққа сатып жіберді. Құтырған қазақтар Әбілхайырдан бұрын жайықты иемденіп балық саудасымен емін-еркін айналысып жүрсе, Әбілхайыр қазақтардың керуендеріне тыныштық бермей үнемі шапқыншылық жасап, олардың қазақ жерінде жасап жатқан кәсібін шығынға батырды. Сонымен қатар Әбілхайыр билік құмар адам болса, оның хан болуға барлық мүмкіндіктері жетіп тұрды. Абылайдан бұрын тақта Болат, артынша Әбілмәмбет сынды хандар отырған болатын. Және бұл хандарда айтарлықтай беделі де болған жоқ. Ал Әбілхайыр қазақ қолдарының бас қолбасшысы болып әрі шайқастырда әбден көзге түскен. Ол билікті тартып алса, орта жүзбен араздасып қаламыз деп бүлік шығарған жоқ. Сондай-ақ алдында айтқандай шақырып тұрған башқұрт тағынан бас тартып кетіп қалған болатын. Осы жағдайларды еске ала отырып, оның бізге айтып жүргендей билік құмар адам емес екендігін көре аламыз. Әбілхайыр орыстан дос шықпайтынын біліп, жоңғармен татуласып одақ құруға әрекет жасаған болатын. Жоңғар қонтайшысы қалдан серенде орыс пен қытайдың қара ниетін түсіне біліп, Әбілхайырдың хатына берген жауабында: «Бізде қазақ пен жоңғар татуласып достық орнағанын қалаймыз. Сенімділік үшін балаңызбен бірге 1000 қазақты аманатқа жіберіңіз. Біз жақтан да баламмен қоса 1000 жоңғарды жіберемін» деп келісім берді. Бірақ 1745 жылы қалтан серен қайтыс болып, жоңғарияда таққа талас болып әлсеп кетті. Абылайхан әмір сананы Қытайға бермей паналатуы және қазақ пен жоңғарлардың бірлесіп Қытайға қарсы шығуы Әбілхайырдың дипломатикалық шеберлігінің нәтижесінде жоңғария құламас бұрын қазақ жоңғар арасында бейбітшілік пен достық орнағанын көрсетеді. Кейбір адамдар Әбілхайырды бүлік шығарғыш қазақтармен соғысты деп айыптауы мүмкін. Бұның себебі Әбілхайыр мен Барақ Сұлтанның араздығы. Әбілхайырдың сүйікті әйелінің Барақ Сұлтанға ғашық болып қалуы оны күзелтіп Барақпен жауластырды. 1748 жылы Әбілхайыр қапкерсіз келе жатқанда Барақ Сұлтан ту сыртынан шабуыл жасады. Жасауылдар: «Олар бізден көп екен, біз бөгегенше кетіп қалыңыз» деп ескертсе де, Әбілхайыр ханға қашу жараспайды деп соғыса кетті. Көп әскер жинап қастықпен келген опасыз Барақ қапкерсіз келе жатқан Әбілхайырды жаулықпен өлтірді. Қорытындылап айтқанда, Әбілхайырдың бізге жеткен түп нұсқа хаты жоқ. Бар болса да оның мазмұнында бодан болу жайлы жазылмаған. Мұны білген орыстар көрсетпей жасырып отыр. Әбілхайыр бодан болайық деп айтуы логикаға кірмейді. Себебі орыстан зиян болмаса бір тиын да көмек келген жоқ. Сол үшін де Әбілхайыр сынды бүкіл өмірі қазақ жерлерін сыртқа жаулардан қорғап өткен нар тұлғары біртуар батыр азаматтарды сатқын болған ресейге бас иіп барды деп ешбір дәлелсіз айыптау олардың бетіне түкіргенмен бірдей. Керісінше қазақтар Наполеон соғысында да, екінші дүниежүзілік соғысында да орыс жерлерін ерлікпен қорғап шықты. Сонда да қазақтардың ерлігін орыстан емес, неміс француздардан естіп білдік.